болсын ағай, сонымен сұхбатымызды бастаймыз. Дізгінде мен Махаббат Бақшанқызы. Сонымен қонақтарымыз келіп жайғасты. Таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Саинов Саят Серікханұлы, 6506 әскери бөлімінің автомобильдегі жедел мақсаттағы батальон командирінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмысы жөніндегі орынбасары және де оның жанында отырған Абдығаппар Айнабек Нұрбекұлы. Дәл осы 6506 әскери бөлімде рота командирінің орынбасары. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте жақсы. Тамаша. 2021-ші жаңа жылды қалай бастап жатырсыздар? 2021 жыл, енді Құдайға шүкір, 2020 жылдағыдай ауыр болады деп ойламаймын. Енді ешқандай қиыншылықтар әзірге алдымыздан кезіккен жоқ. Солай 2021 жыл толығымен өз мәресіне осылай тыныштықпен, бейбітшілікпен жетсе деп ойлаймын. Тамаша. Енді күзгі шақырылымдағы сарбаздарды қабылдап алдыңыздар. Иә, дәл солай. Оларды келгенге бір екі айдың жүзі болып қалды, солай ғой? Екі айдай болып қалды, иә. Тамаша. Енді қараңызшы, құрметті көрермендер, жаңа бағдарлама барысында айтқандай, біздің бүгінгі сұхбатымыз әскери өмір, жалпы мен әскери боламын деген тақырыпқа арналып отыр. Өйткені бұл өте актуалды тақырыптар бір деп ойлаймын. Мен бүгінгі таңда, өйткені біздің болашағымыздың тыныштығы, иә, біздің ұйқымыздың тыныштығы осы бір сала мамандарының тікелей қатысты. Сондықтан да өздеріңіз арнайы шақырып отырмыз. Келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Рахмет сіздерге де шақырғандарыңызға. Енді бетекші жас жігіттер, сарбаздар келді әскерге. Сіздер қабылдап алдыңыздар. Қаншалықты біздің жігіттеріміз әскерге келген кезде осы бір әскери салада жүруге дайындалып келеді? Психологиялық тұрғыдан болсын, барлық жағынан. Енді жалпы бұлай есептеп, соны есеп қисабын шығарған жоқпыз. Бірақ өзіміздің көзқараспен қарасақ, өзіміздің көзқараспен бір 50% деп айтсам болады. 50-60% ғана әскери қызметке төтеп беруге, енді қиыншылықтары бар ғой өзінің бәрібір, төтеп беруге дайын болып келеді. Қалған пайыз, 50-40% ол моральды психологиялық тұрғыда әлі даяр емес болып келеді. Неліктен деп ойлайсыз? Өйткені енді әскерге барған екен, оның атын естіп біледі ғой, көрмесе де оның қандай орта екенін, ол жақта не істейтінін, жастық, жаңағыдай жұмсақ жастық жоқ екенін де етегідей. Енді себебі бұл, мен біріншіден ол анау бастан, отбасынан және мектептен келетін тәрбиеге байланысты деп ойлаймын. Себебі, мысалы, біз өзімнің бала кезімді еске түсірсем, бала кезде енді ауылда өстік, жаңағы ұялы телефон жоқ, компьютер жоқ, бір телевизор бар, теледидар жаңағы. Ол жаңағыдай әртүрлі түсті емес, қара мен ақ түсті ғана телевизор. Және де, мысалы, біздің әкеміз өзінің әскердегі болған жайын айтады, мысалы. Ол біз үшін қызыға сұрақ қойып тыңдаймыз, себебі ол бала кезден бізді дайындай береді, дайындайды. Біз ол бала кезде түсінбейсің, әр отырған сайын әскердегі қызықтарын айтады. Ол да бір әскери қызметке баулу деп ойлаймын. Тәрбие құралы ғой. Мысалы, біздің әкелеріміз кеңес одағының кезінде әскердегі қызмет атқарды. Олар біз сияқты Қазақстан аумағында болған жоқ. Мысалы, мен өзімнің әкем, ол неде болды? Финляндия. Вот сол жақта бір аралда қызмет атқарғанда, мысалы, басқа бір достарымның, сыныптастарымның сұрасаң, олардың әкелері басқа Украинада, Грузияда, Германияда қызмет атқарды, мысалы. Олар жаңа 2 жыл қызмет атқарды. Олардың бәріне төтеп беріп, оны өтті де ол кісілер. Енді бізді сол бастан мектеп кезінен дайындайды, мысалы. Және де біздің кезімізде, былайша айтқанда, ойын бәрі далада болатын, далада. Жаңағы далаға шығып ойнау, атқа міну, тау тасқа шығу, ойымыздың бәрі солды. Ал қазіргі замандағы бала физикалық қозғалыс көбірек болады екен. Физикалық та бар. Жаңағы мысалы тауға барасың, жаңағы отын шөп тартасың, басқа жұмыстар істейсің. Ол жерде былайша айтқанда қиыншылық көресің, суыққа тоңасың, сусыз жүресің. Біраз оның бәрі моральды түрде сені шыңдай береді де. Дайындай береді. Одан кейін екінші сол мектеп табалдырын аттағаннан бастап бізге жаңағы Бауыржан Момышұлы сияқты басқа да Қабанбай, Бөгенбай батыр, Қасым хан, Абылай хан тарихымыз, жалпы ата бабамыздың ерліктері жайлы, олардың қандай осы Қазақстан республикасы болып сақталып, қазақ елі сақталып қалу үшін қандай еңбек етті, қандай қан мен тер төкті, соның бәрін оқытатын. Біз оның бәрін, мысалы, әлімге дейін есімізде, оның бәрі бізге бір рух беретін, соларға ұқсауға тырысатынбыз да. Ал қазіргі заманда
келген сарбаздардан, жас сарбаздардан сұраймыз біз. Мен өз басым сұраймын. Жаңағы батырлар туралы, хандар туралы. Өкінішке орай, ол кім деген сұрақ, қарымта сұрақ қояды да, ол кім деп. Ал жаңағы басқа персонаждар, жаңағы шетелдегі киноның жаңағы Человек-паук, басқа-басқа сұрасам, мысалы, оның бәрін біледі. Ойбай, ол сонда герой, мындай герой дейді. Ол біз үшін олар емес, біз үшін өзіміздің ата-бабамыз, біздің өзіміздің батырларымыз, қолбасшыларымыз біз үшін солар үлгі болу керек деп ойлаймын да. Ол жалпы осылай ақырындап-ақырындап өмір жолында, мысалы 18-ге толғанша, жас баланы, жас жігітті жігіт қылып тәрбиелейтін осындай жаңағы әсер ететін құбылыстар өте көп те. Олардың барлығы бізде өкінішке орай азайып бара жатыр. Одан кейін жаңағы бізде сарбаз болып келетін жас жігіттер, олардың ойының бәрі әскерге барып бір жыл уақытымды өлтіріп не қылам деп ойлайды да. Олар ойлайды, әскерге келіп тек қана жүріп қайтуды ойлайды, ал ол отан қорғау, ол отан алдындағы борыш екенін олар оны түсінбейді, жете түсінбейді де. Тереңде ғой, оның бәрі тереңде. Ол тек қана мысалы, иә әрине біз барлығымыз, мысалы мен өз басымды алатын болсақ, болашағымды ойлап осы әскери қызметке келдім. Мысалы жалақы төленеді маған, басқа да әлеуметтік қамтамасыз етіледі. Ол болмаса мен жүрмес едім да, мысалы да. Бірақ бәрібір де оның ол бер жағы, ал түбіне қазбалайтын болсақ, мысалы мен өзімде мысалы патриоттық сезім бар, отан деген бір сезім болу керек дейсіз ғой адамда, ер адамда. Иә, отан алдындағы борыш деген сезім болмаса ол өте қиын болады да. Сондықтан әр түрлі факторлардың әсерінен қазіргі біздің жас жігіттер онда әскерге дайындықсыз келеді деп ойлаймын осында. Иә, яғни бұл жерде біздің жігіттеріміз жай ғана бір жеңіл оймен болмау керек болып тұр ғой. Иә, мен осы уақытында өлтіремін немесе өлтірмеймін, әскери бет ала саламын, сізге қайта саламын, одан кейін басқа жұмысқа орналасамын деген емес. Иә, ондай емес. Бұл кезеңнен барлық жігіттер өтеді. Иә, онсыз болмайды. Ол бір уақытты өлтіру ғана емес, құдайға арпысақ. Әрине, ол отан қорғау үшін керек. Жігіттің мінезін шыңдайды ғой. Иә, мінезін шыңдайды. Иә, табандылыққа тәрбиелейді. Мысалы конституцияның 36-шы бабында жазылған ғой, отанды қорғау оны әрбір жаңағы азаматтың, осы республика азаматының борышы және міндеті деп жазылғанда, мысалы оны мысалы жете түсіну керек. Әскерге келген адам мен және әскерде болмаған адам екеуінің көзқарасы өте жаңағы екі түрлі, бір біріне мүлде ұқсамайды. Көзқарасы, өмірге деген құлшынысы әртүрлі болады. Жаңағы біз үйдегі ата анаңды, туған туысқаныңды тастап басқа қалаға, басқа өңірге қызметке келесің, ол жерде сені еркелетіп таңертең балам тұра ғой деп басына сипап ешкім тұрғызбайды. Мысалы ата анаңның қадірін түсінесің ең бірінші кезекте. Ата анаңның қадірін түсінеді, одан кейін бос уақыт дейміз ғой, бос еркіндік қадірін түсінеді. Себебі бұл жерде әскерде барлығы бізде күн тәртібімен, барлығы күн тәртібімен жазылған, барлығы санаулы уақытта белгіленіп тұрады. Біз қай уақытта не істеуіміз керек, қай уақытта тамақ ішуіміз керек, қай күні қандай тамақ беріледі, бізде барлығы алдын ала есептеліп жарғы бойынша жазылып даярланып қойғанда, ол сол күн тәртібі бар, барлығы бар. Былайша айтқанда бостандықтың қадірін түсінеді деп ойлаймын да өзім. Енді Айнабек, сіз әңгімеге араласыңызшы, сіз осыдан бір жыл бұрын, иә, қателеспесем 2020 жылы, иә, бір жыл бұрын Петропавл қаласындағы қазақстан республикасының ұлттық ұланының әскери институтының түлегісіз, сол жақта оқып білім алып Шымкент қаласында әскери бөлімге жұмысқа орналастыңыз, солай ғой, иә? Ол оқу орны енді біздің қазақстандағы әскерилерді дайындайтын бірде бір оқу орны болып отыр ғой. Мысалы сіз де сол оқу орны түлегісіз? Иә, әрине, барлығымыз сол әскери институттың түлегіміз. Енді сол оқу орнына қалай түстіңіз, иә, 11 жастан кейін білім бойынша? Иә, қандай қиындықтардан өттіңіз? Саналы түрде келдіңіз бе, әлде алғашқыда ойыңыз қалай болып еді? Сол кішкене артқа шегінсек. Жаңада айтып отқандай, Саят ағам, Саян ағамыз айтып отыр ғой, мен де өзім кішкентай кезімнен бастап, мектеп кезінен бастап, иә, отбасы, әкем айтып отыратын, мен де қызықтым. Мен бірінші әскери адам боламын деп 6 сыныптан бастап өзімді дайындағам, таңдадым әскери боламын деп. Көптеген кедергілер болды. 11 сыныпта өзің мамандықты таңдайсың ғой, пәнін таңдау керексің, яғни тест тапсырасың. Соған байланысты өзің әскериден бөлек мамандықтар шықты. Бірақ өзімнің әкем айтты, енді балам көр, өзің қалауың деп.
Бирок аскери деп мисалган ұсынам деди. Яғни аскери болсаң жүресің, жоғары жақтан көрінесің, дүние де өзің тәрбиелеп, қиыншылықтарды жеңе білесің деп. Міндеттеген жоқ, бірақ саған таңдау құқығын берді, иә? Таңдау құқығын берді. Бірақ мен өзім 6 сыныптан бастап әскери жағын таңдаған соң, қызыққан соң, енді қызыққан соң да қазір интернет бар ғой. Мектеп кезінен бастап осы интернеттен қарап, қызығып, мен өте андай қызығушылығым арта бастады. Сосын 11 сыныпта өзімнің мамандығым бойынша, осы қазіргі мамандығым бойынша 11 сыныптан кейін осы Қазақстан Республикасының Ұлттық Ұлан әскери институтына Петропавл қаласына 2016 жылы оқуға түсуге дайындалдым. Сол жерге 2016 жылы оқуға тапсырдым. 2016 жылы сол жерге оқуға түстім. Енді басында қиын болмады емес, қиын болды. Әскери өмірде көрмеген соң басында өте қиын болады. Не қиын болды? Енді жаңа айтып отқандай күн тәртібі бізде. Күн тәртібі өздеріңіз біздің күн тәртібіміз өте уақыт пен, иә, еркін ғой. Былайынша еркін ғой енді, осы қатыс кенге дейін. Еркін болды. Әскери өмірге келгенде барлық уақытпен, сол уақытқа үлгермейсің басында, сол қиын болады. Және де отбасынан жырақ боласың, отбасын көрмейсің, сағынасың басында, сол қиын болады. Бірақ енді ұялы телефон арқылы үйлерге хабарласқан кезде өзіңнің ата-анаң қолдау көрсетіп, және де өзіміздің командирлеріміз, бастықтарымыз қолдау көрсетіп, қиыншылықтарға төзе білуімізге үйретіп, және шыдамдылыққа көрсетті. Енді біз өзіңіз сұрағыңызға байланысты не үйрендің дегенге мен сұрақ жауап беретін болсам, әскерден мен жаңағы біздің мен 2016 жылы бірінші барған кезде бізді оқытты, үйретті, біз сотын ант қабылдадық. Бізде ең бір рәсім ол бізде ант қабылдаймыз. Антта біз айтамыз, осында қиыншылықтардың барлығына төземіз деп ант береміз. Сол антта оқып қарасаңыз, бір өзің түсінетін адам оқығанда түсінеді. Яғни ол антқа байланысты қиыншылықтардың бәрін көтере білу. Сол бастықтарымыз, командирлеріміз барлығы соны үйретті, қиыншылықтарды төзе білуді. Мен сол қиыншылықтардың бәрін жеңе білдім, көмектесті оған. Командирлеріміз, бастықтарымыз және ата-аналарым осы қолдау көрсетіп, көмектесіп отырды. Ал оқу барысында енді бізде көп қой әскери осындай оқу орындарын түсіп, бітірмей шығатындар, тастап кететін жарты жолда бір жыл оқып, екі жыл оқып, ондай болған жоқ па? Менде ондай ой келмеді емес, айтып отырмын ғой, сондай ой келді. Бірақ менің әке шешем қолдау көрсетіп, командирлерім көрсетіп, қолдау көрсеткен соң, одан бас тартып, уже адамда мен өзімде сол ойды, қателік болды менде деп ойлаймын. Өйткені мен қазір өзім қуаныштымын осы оқу бітіргеніме. Таңдау өзім таңдауыма өте қуаныштымын. Себебі көріп отырғаныңыздай, бізде қазір тек қана осы командир бастықтар емес, ата-аналар ғана емес, бізде көріп отырғаныңыздай мемлекет жағынан да бізге қолдау көрсетіп отыр. Біздің осы жас сарбаздар, жаңада айтып отқан жас сарбаздарды өзің үйреткен сайын өзіңді үйренесің дейді ғой. Сол себепті ол таңдауымнан ешқашан өкінбеймін. Түсінікті. Енді сол оқуға түскен Айнабекпен, иә, 2016 жылы дедің ғой, иә? Иә, 2016 жылы. Бітіріп шыққан Айнабектің айырмашылығы қандай болды? Айырмашылығы өте көп. Біріншіден жас кездегі Айнабек өте бір физический дейді ғой, физикалық тұрғыдан, иә, сәл әлсіздеу едім. Қазір сол жағынан жеңе білдім физикалық түрінен. Және де бір адамды еркектерде дейді ғой, және де андай қайтпас мінез әрбір әскери адамда болады. Сол себепті сол жақтан мінезінен және физикалық түрден де өзіңді ұқсастыра алдың ғой, иә? Тамаша. Жаңа айтып қалды ғой, сізге осы туралы сұрақ қояйыншы. Әскерге барған сарбаздар қанша уақытта жалпы әскери өмірге бейімделеді? Енді барлығы физикалық тұрғыдан дейікші, денсаулығы жақсы болғанмен де физикалық тұрғыдан мықты болмауы мүмкін ғой, жаңағыдай бәленбай деп жаңағы турникке тартыла алмауы мүмкін деген сияқты ғой. Иә, әрине денсаулығы жақсы болғанмен дене шынықтыруы дұрыс дамымаған адамдар өте көп та. Сондықтан ол әскерге келеді. Бір жыл біз оны тек қана дене шынықтыру дайындығына дайындай алмаймыз, себебі бізде сабақтар бар, басқа сабақ оқиды, жауынгерлік қызмет бар. Бірақ күн тәртібінде міндетті түрде күнде таңертеңгі таңғы жаттығулар бар бізде. Таңғы 6-дан тұрып жүгіреді, белтемірде тартылады. Жалпы енді мысалы өз былай көзқараспен қарайтын болсақ, келген кезде жаңағы 5 рет тартылатын адам әскерде
қызметін аяқтап кеткенше тағы 10 рет тартылуы мүмкін, 15 рет тартылуы мүмкін. Ол адамның өзінің дене шынықтыру дайындығына байланысты. Бір жылда дене шынықтыру дайындығын жоғары деңгейге шығару мүмкін емес. Себебі біз білеміз, мықты спортшылардың өзі 10 жыл, 20 жыл дайындықпен қана осында жетістіктерге жете біледі, мысалы. Бірақ бұл бір жылдың ішінде біз оны жалпы әскери қызметтің ауыртпашылығына төзе білуге дене шынықтыру дайындығын біз дайындай білеміз. Уақыт оған бөлінеді. Жаңа да мысалы бейімделу деген сұраққа келетін болсақ, ол яғни жалпы 2 айдың ішінде сарбаздар ортаға бейімделіп кету өте мүмкін нәрсе. Себебі 2 айдың ішінде жаңадан адамдар таниды, командирлермен танысады, қызметке үйреніп қалады, жаңағы режимге, күн тәртібіне барлығына үйренеді. Ол бас кезінде келген кезде 1 апта, 2 апта ары кеткенде 1 ай үйренісе алмай қиыншылық болып үйлеріне қайтқысы келіп жүреді. 2 айдан кейін олар жалпы оқу пункті аяқталғаннан кейін негізгі жаңа бөліністерге келіп жауынгер қызметке енгізіледі, жауынгер қызметке шығады. Барлығы рет-ретімен жүре береді да. Сөйтіп оларда сол қызметке, уақытқа, күн тәртібіне ілесіп ойлары басқа жаңа жауынгерлік қызметке, тәртіпке, тәрбиеге, дене шынықтыру дайындығына бөлініп бейімделіп кетеді 2 айдың ішінде. Әскерге болғандардың қанша пайызы шамамен әскери салаға бет бұрады? Енді Айнабек сияқты арнайы қалап, армандап, оқуға түсіп саланы таңдайтындар бар. Одан бөлек әскери өмірді көріп, одан кейін ойы, пікірі өзгеретін де жастар бар ғой, иә? Әрине, иә. Қанша пайызы шамамен осыға бет бұрады? Сандар бар ма осындай? Сандар болғанда оны да біз есептеп, зерттеп көрмейміз, бірақ өз ойым мысалы қызметте жүрген уақытында қарасам, әр келген шақырым сарбаздарының әр бір адамның өзіне байланысты. Ойына, пікіріне, мақсатына байланысты да. Мысалы, олар егер әскерге дейін ол алдында мақсат болмаса ешқандай, әскери қызметші боламын деп ойламай жүрсе, бірақ әскерге келіп, ой өзгеріп, әскери қызметке қызығып, және деген біздің әскери, мысалы, институтқа, ұлттық ұланның әскери институтына түскісі келетін сарбаздар бар. Әскерден кейін жаңағы әскери қызметке келіп шарт бойынша қызметке қалғысы келетіндер, одан кейін әскерден кейін ұлттық ұлан қызметінен кейін ішкі істер министрлігі орындарына қызметкері қып, полиция қызметкері болып жұмысқа орналасу, қызметке орналасу жеңілдіктері бар. Сондықтан соның барлығын қосқан кезде бір ол да тағы да адамға байланысты, әр жылы арқылай 40%, 50%, кейде 60%-ға дейін болуы мүмкін да. Сондықтан ол тек қана мен барлық Қазақстандағы ұлттық ұлан әскери бөлімдерінде қызмет атқарған әскери қызметшілердің санын қосқан кезде солай шығады деп ойлаймын да. Түсінікті. Түсінікті. Енді келесі сұрақ сізге. Енді қараңыз, сіздің басшыңыз, иә? Иә. Мысалға Саят Серікханұлы енді бірнеше жылдан бері осы салада жұмыс істеп келе жатыр ғой. Бұған дейін де сіздерге қарағанда біраз жыл тәжірибесі мол, иә? Ал енді сіз Айнабек, бір жыл шамасында бастап жатырсыз. Қандай болу керек деп ойлайсыз әскери адам? Бойында қандай қасиеттер болу керек? Әскери адам жаңадан бері басында айтылып отқандай ғой. Басында айттық біразын, десе де сіз соны тоқтасаң. Енді әскери адам деген бізде мен бастықтарымды айтып өтетін болсам, мен соларға қарап, мен де жас офицермін ғой, мен соларға қарап өзімді керегін алып, керек емесін шығарып тастап дегендей, ол біздің кішкентай кезімізден бастап айтылып келе жатқан нәрсе ғой. Сол себепті мен өзіміздің бастықтарыма қарап айта аламын. Мысалы бізде өзінің жеке құрамға деген, жас сарбаздарға деген өзінің көмегін көрсетіп, яғни оларда андай адамгершілік қасиеті өте жоғары болу керек. Ондай біздің офицерлерде жеке құрамда жас сарбаздар келгенде ол адамгершілік қасиетті бізде міндетті түрде үйретеді, көрсетеді. Бізде жеке құрам арасында адамгершілік қасиеті болу керектігін, өйткені бізде кез келген жауынгерлік тапсырмаларды орындаймыз. Бізде жауынгерлік тапсырмаларды орындайтын жеке құрамның моральдық психологиялық жағдайы өте жоғары болу керек. Сол себепті біз жас сарбаздарды жалпы сол жағдайда тәрбиелеп өсіреміз, тәрбиелейміз. Енді егер адамгершілік қасиет
Her bir askeri hizmetçide, ofiserlerde jeke kuramda tärbiyelöö üçin bolmasa, ol ruksat tärbiyelei almaydı. Sonuçtan ofiserlerdin olsa askeri hizmette jumuş jasaytın askeri hizmetçilerdin barlığında adamgerçilik kasiyet jäne de olarga kömektesuu üçin fizikal türdön de, yani bolmasa moral psikolojik jagdайдан da adamın tüsünüşçiligi mol jandar деп ойлойм. Сондай askeri hizmetçiler bizde jumuş jasaydı. Tüsünüktü. Жалпы айтты соңғы жылдары әскерге барушылар бірде аз дейді, бірде көп дейді. Көп болатыр, олардың сауаттары көбісін жарамайды дейді. Біз қай жағынан біз кемшін түсіп жатырмыз? Бізде неден ұтылып жатырмыз? Қалай ойлайсыз? Әскерде дайындау болсын, соған баруда, иә? Енді қай жағынан ұтылып жатқанда ол сұраққа былай көзқарасты әртүрлі көзқараспен қарауға болады. Мысалы жалпы енді бізге ұтылып жатырмыз деп айта алмаймын. Неге? Себебі жыл сайын, мысалы жыл сайын, жылына екі рет шақырамыз ғой енді. Жазғы шақырылым бар, күзгі шақырылым бар да. Жалпы бізге керек, мысалы норма дейміз де, норма. Сол нормадағы адамдар әскерге шақырылды. Мысалы біздің батальондарда, роталарда, басқа бөлімшелерде барлық орындар толық. Жетіспеушілік жоқ. Барлығы шақырылып, енді толықтырылып жатыр да. Бірақ енді кезде болады, иә, адам саны аз жылдар болып қалады. Әскерге шақырылып болсын, әскери институтқа түскен. Ол енді ол жерде тағы да ол заманға, заман талабына сай деп ойлаймын да. Мысалы, қазіргі заманда қызмет енді жұмыс деп өзіңді өзіңді асырамасаң, отбасыңды асырамасаң бір орында тоқтап қалсаң, былайша айтқанда қиын да. Қазір енді жаңа басында айтып өткендей барлығы ойлайды, жастар мысалы бір жыл әскерге барып уақыт өлтіргенше ақша табайын, 40 күндік әскерге барып әскери билет ала салайын деген сондай ой пайда болады. Енді денсаулықтарына да байланысты. Енді мен өз басым бізде Қазақстанда жалпы денсаулық жағынан ешқандай көп баса қиыншылық жоқ деп ойлаймын. Иә, бар әрине, бірақ соңында әсер ететіндей қиыншылық жоқ. Ол жерде денсаулық мәселесі емес, ол жерде және тағы да моральдық, психологиялық тұрғыдағы дайындықтары. Енді әр адамның өмірі енді әртүрлі ғой. Біреу мысалы отбасын тастап кетіп қалмайды, себебі біреуінің әкесі жоқ, шешесі жоқ, артында қарындасы бар асырайды. Немесе біреуінің жаңағы әкесі жоқ, шешесімен үйде жаңа кішкене қарындасыны қарындасы оларды асырау керек деген сияқты сондай жағдайлар енді әсер етеді деп ойлаймын. Енді кейде енді өзіңізді біліп жүрсіз ғой, соңғы жылдары соңғы жылдары бұрында болған ғой десе де, анау әскер бөлімдедегі оқыс оқиғалар да кейде жиілеп кетуі де осындай бір ойға алып келетін сияқты, иә, ата аналар балдарын жібергісі келмейтіндігі. Ол әртүрлі кезеңде, әртүрлі әскери бөлімде, әртүрлі әскер саласында мысалы ондай болып тұрады. Бірақ енді сондай қорқарлықтай, ата-аналар қорқарлықтай күнделікті мысалы ай сайын, жыл сайын сарбаздар құрдымға кетіп жатқан жоқ, ешқандай бұл жерде проблема көріп тұрған жоқ өз басым. Түсінікті. Енді біздің сұхбатымыз аяқталып қалды, уақытымыз таяп қалыпты. Сөз соңында мен әскери маман боламын дейтін өзіңіз сияқты қатарластары болуы мүмкін сізде, иә? Ұрпақ расыппақ соларға айтарларыңыз болса, қысқа нұсқа айтпесеңіздер аяқтайық сұхбатты. Енді жалпы сөзге келетін болса, ең бірінші ата аналарға айтатынымыз, ешқандай уайымдайтын қажеті жоқ. Бұл әскерге келген сарбаздар барлығы қазір тәртіп темірдей, тәртіп бар, заң бар, барлығына ешқандай қиыншылық жоқ, барлығы қамтамасыз етіледі. Ол отан алдындағы борышын өтеу дұрыс, өте дұрыс. Және де келесіде жастарға айтатынымыз, ол әскерден қашудың қажеті жоқ. Әскерге мысалы ешкімді күштеп алып келмейді. Ол әркімнің өзінің ата аналарына борышы болғаннан кейін саналы түрде келіп қызметін атқару керек. Егер де қазіргі біздің болашағымыз ол жастар, егер де жастарымыз осылай қашатын болса, ертең отан қорғайтын адам қалмай қалады ма деген қорқыныштамыз. Сондықтан ешбір қорқудың, ешбір ойланудың, қателеспейсіздер ойлануның қажеті жоқ. Отан алдындағы борыштарыңызды адал атқарып, жоғары бір, былайша айтқанда,
бастарыңызды жоғары қарап, марқайып жүретіндей болатын дәрежеге жетуіміз керек. Мен де айтарым сол, басында айтып өткендей, бұл жерде тәрбие біріншіден, балаларды жас кезінен бастап тәрбиелеу. Бізде отан алдында борышымызды өтеу ол біздің ата заңымыз конституцияда көрсетілген. Біздің ол отан алдында борышымызды өтеуіміз, яғни ер азаматтарға, ол ер азаматтарға, яғни артымызда келе жатқан өзімнің інілеріме барлығына айтарым, қорықпай отан алдында борышымызды өтеуге шақырамын. Біздің осы киіп отқан өзіміздің формамыздың өзінде мемлекет өзі жағынан көрсетіп, көмек көрсетіп, барлығына қолда көрсетіп отқаннан кейін отан алдында борышымызды адал орындауға шақырамын. Одан қорқудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Рахмет сіздерге келгендеріңізге. Құрметті көрермен, таныстыра кетейін. Бүгін бізде қонақта болған Саинов Саят Серікханұлы 6506 әскери бөлімінің автомобильдегі жедел мақсаттағы батальон командирінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмысы жөніндегі орынбасары және де Әбдіғаппар Айнабек Нұрбекұлы рота командирінің орынбасары болды. Әскери қызмет ол, енді әскери міндет абыройлы қызмет қой. Әрине. Сұхбатымызды аяқтағанда қалыңыздар.